Жамбыл облысына жыл басынан бері 12269 мың шетелдік келіп, уақытша тіркелген. Бүгінгі күннің өзекті мәселесі шетелдіктердің көпшілігі бізде тиісті рұқсатсыз қызметпен шұғылданады. Заңсыз істермен айналысатын шетелдіктерге қандай шара қолданылады? Бұл туралы өңірлік коммуникация қызметі баспасөз брифингінде облыстық полиция департаменті көші-қон басқармасының бастығы айтты. Жамбыл облысына жыл басынан бері 12000-нан аса шетелдік келіп, уақытша тіркелген. Әлемдік тәжірибе көрсетіп отырғандай, заңсыз еңбек көші-қон проблемасына тек әкімшілік әдістермен шешу мүмкін емес. Көбіне көші-қон заңнамасын Өзбекстан Республикасының азаматтары бұзады. Бұл туралы көші-қон басқармасының бастығы Арман Тұрдалиев айтты. Шетелдіктердің елде болу мақсатын сәйкес келмеуі, тіркеу мерзімі аяқталған кейін кетуден жалтыру, сондай-ақ заңсыз еңбек қызметімен айналысу болып табылады. Көші-қон заңнамасын басып, көп бөлігін Өзбекстан Республикасының азаматтары бұзады. Осы жылдың бастап әкімшілік кодексінің 517 бабы бойынша 892 бұзушылық шетел азамат тартылды. Қазақстан Республикасының аумағынан соттың шешімімен 141 шетел азамат шығарылды. Оның ішінде азаматтық сот ісін жүргізу тәртібінде 5 дерек құрайды. Шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарды қабылдайтын жеке немесе заңды тұлғалардың бұзғаны үшін Қазақстан Республикасынан 463 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Шетелдік жұмыс күшін және еңбекші көшіп келушілерді заңнамасын бұза отырып тартқаны үшін әкімшілік жауапкершілікке 42 Қазақстан Республикасының азаматы жауапкершілікке тартылды. Көші-қон заңнамасын бұзғаны үшін 12 қылмыстық іс қозғалды. Арман Асылханұлы еңбек қызметін жүзеге асыруға 7982 патент берілген атап өтті. Көрсетілген уақыт кезеңде шетелдіктер 4 қылмыс жасаған. Еңбек қызметін жүзеге асыруға 7982 патент берілді. Көрсеткен уақыт кезеңде шетелдіктер 4 қылмыс жасаған. Және шетелдікке қатысты 4 қылмыс жасаған. Бүгін таңда осы жұмыс бізде өте маңызды болып саналады. Мамандар атап өткендей, көші-қон заңнамасын қасақана бұзғандарды анықтау мигрант жедел алдын алу шарасы аясында жүргізіледі. Айгүл Пралиева, Ерболат Джахаш, 7-7 News.